Себебі қазақтың үйлену тойы бұрынғы кезеңде 2-3 жылға созылған ғой. Атастырып қояды, құда түседі. Ал енді құда түскен кезеңде баталасады. Баталасқаннан кейін қазақтың жігіті өзінің жора жолдастарымен ұрын барған. Ұрын барудың өзі бір той. Ол ұрын бару деген сөздің артында жасырынып, тығылып, танысып келді деген сөз емес. Күйеу жігіт қасына жора жолдастарын ертіп барып, ауылдың шетіне шатыр тігеді. Ол күйеу жігіттің шатыры деп аталады. Ал енді ол күйеу жігітті ол қоста қалдырмайды ғой, хабаршы жібереді. Ал енді хабаршыға барған жігіттің өзін бос қалдырмаған, оған сый берген. Содан қыздың жеңгелері кеп күйеу жігітке қай уақытта шатыр тігілетінін арнайы, енді киіз үй ғой, күйеу жігітке арнап киіз үй тігеді. Сонда күйеу жігітті құрметпен күтіп алады, қыздарын ұзатпай тұрып. Осылайша қызбенен ресми танысу өтеді. Содан кейін мына той болғанша, ол бірінші ұрын келуден кейін, одан кейін тағы да бірнеше рет ұрын келген, әр ұрын келуі оның үлкен бір той, ойын тойға ұласқан.